Күні кеше Шерхан Мұртазатындағы Халықаралық Тараз Инновациялық Институтында елімізде алғаш құрылған Достар қауымдастығының кездесу өтті. Достар қауымдастығы жұмыс берушілерді, бизнес-серіктестікті, танымал тұлғаларды, пікірлестерді және университет түлектерін біріктіру мақсатында құрылған ерікті қоғамдық ұйым. Достар қауымдастығы серіктестер арасында тұрақты байланысты қамтамасыз ету, жас мамандарды жұмысқа орналастыруға жәрдемдесу, ғылыми және коммерциялық жобалардың коллаборациясын нығайту мәселелері бойынша жұмыс атқарады. Басқосуға достар қауымдастығының төрағасы Бектауыл Ибтилдаев қатысты. Жиынның басты мақсаты серіктестікті нығайтып, институт қабырғасындағы жастардың қаржылық сауаттылығын арттыру дейді. Біз осы Шерхан Мұртаза атындағы Тараз инновациялық университетімен серіктес ретінде жұмыс істегенімізге біраз жыл болды, 7 жылдан асты. Өте қуаныштымыз, біз үшін үлкен құрмет, осында бір үлкен білім мекемесімен жұмыс істегенімізге. Енді бүгінгі шараға бізді дос, партнер, серіктес ретінде шақырып жатыр. Бұның мен естуімше, енді қазір жиналыс басталған кезде көріп жатырмыз. Басты мақсаты осы білім саласымен, университетпен тәжірибе ретінде бизнестің арасында қарым-қатынасын нығайту. Өткен біздің білімгерлеріміз оқуды бітірген соң барып, бірінші жағы жұмыс қабырғасына барған кезде сұрақтар көп туындамас үшін тәжірибені, практиканы күнделікті ай сайын, жыл сайын соны көбейте беру керек. Сол үшін бұл өте жақсы бастама. Біз банк ретінде бізде бір лабораториялық тәжірибелік площадка болып табыламыз ғой оларға. Сондықтан жыл сайын бізге осы мекеменің, университеттің білімгерлері келіп тұрады. Производственный практикаға, преддипломный практикаға, сондықтан есігіміз әрқашан ашық. Айта кетейік, алдағы уақытта серіктестікті нығайтып, қаржылық сауаттылыққа аса мән беріп, білімгерлердің біліктіліктерін арттыратын жиындар көптеп ұйымдастырылмақ. Тахмина Талибжан, Нұрқадыр Үрімхан, Азамат Бескенов, 77 News.